Қазақстаннан заңсыз шығарылған қаражатты қайтарумен айналысатын комиссияның жұмысында ашықтық жоқ деп сынады депутаттар. Өздеріңізге мәлім, өткен жылы президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың екі бірдей жарлығы шығып, арнайы комиссия құрылып, елден заңсыз кеткен капиталды қайтару туралы мәселе қолға алынған еді. Алайда мәжілісмендер бұл комиссияның құрамына депутаттар мен азаматтық қоғам өкілдері кіруі керек дейді. Бүгінде бұл комиссия құрамы тек мемлекеттік орган басшыларынан құралған. Бас прокуратура төрағалық етеді. Ал бас қаржыгер Ерұлан Жамаубаев шетелден Қазақстанға 600 миллиард теңгеден астам қаражат қайтарылғанын мәлімдеді. Tax Justice Network ұйымының мәліметінше, соңғы 25 жылда Қазақстаннан шетелдік офшорға шамамен 140-160 миллиард доллар шығарылған. Алайда бұл сома бұдан да көп болуы мүмкін деген болжам да бар. Transparency Қазақстан қорының сарапшылары елден заңсыз шығарылған активтерді қайтару процесі баяулап қалғанын және ашықтық жоғын айтады. Қазақстандық депутаттар да заңсыз шығарылған активтерді қайтару мәселесімен айналысып жатқан комиссияның жұмысында ашықтық жоқ екенін айтып отыр. Олар осыдан 2 апта бұрын қанша ақша қайтарылды, ол капиталдың иелері кім деген сауалдарын үкіметке жолдаған еді. Әзірге жауап жоқ. Сол жарлықта екі норма сақталмай отыр. Біріншісі ашықтығы жұмыстың, яғни жария түрде болу керек деді. Біз күні бүгінге дейін көпшілік, жалпы қоғам осы арнайы комиссияның жұмыс барысынан бейхабар. Бізге жалпы цифр береді, ал ол қандай компаниялардан алдырылды, қандай адам тұлғалар берді. Оның ішінде қанша адам жаңағыдай өз еркімен қаншасын мәжбүрлі түрде берді. Мәжбүрлі түрде өндірілген адамдар болса, оларға қандай қылмыстық іс қозғалды, қылмыстық істің шеңберінде қандай шаралар қолданылды. Осындай мәліметтер жоқ. Мәжілісмен Базарбек бұл мәселені созбалаңға салмай, радикалды шара қабылдау қажет деген ойда. Комиссия бір радикалдық шара қолдану керек. Радикалдық. Шоттардың бәрін бұғаттап, активтердің барлығын бұғаттап, жылжымайтын мүліктің бәрін бұғаттап, сөйтіп оны сауда-саттыққа салып, ақшаның бәрін мемлекетке қайтару керек. Бұл халықтың ақшасы. Өкінішке орай, әрине, менің көңілім толмайды. Бұл жерде өкінішке орай сыртқы істер министрлігінің баяу жұмысын бағалағым деп тұр. Бүгінде бұл комиссия құрамы тек мемлекеттік орган өкілдерінен құралған. Бас прокуратура төрағалық етеді. Алайда халық қалаулылары комиссияның құрамына депутаттар мен азаматтық қоғам өкілдері де кіруі керек. Сонда ғана ашықтық болады деп отыр. Ал елден заңсыз шығарылған активтерді қайтару туралы заң жобасы 31 наурызға дейін парламентке енгізілуі тиіс болатын. Әзірге құжат жоғары заң шығарушы органға түспеген. Бас қаржыгер Жамаубаевтың мәліметінше, шетелге заңсыз кеткен қаражаттың бір шеті қайтарыла бастады. Заң да көп ұзамай парламентке келеді. Сондықтан да бас прокуратураның деректері ол баспасөз құралдарына шығып жатыр. Енді мен қазір қателеспесем, қазіргі күнге дейін 670 миллиард теңгеге дейін қайтарылған болатын. Бұл нақты деректерге сүйенсек. Жақын арада бұл заң жобасын біз жалпы талқылауға шығарамыз. Бұнда ешқандай жасырын жоқ. Осылайша қаржы министрі шетел асқан ақшаның 670 миллиард теңгесі қайтарылды деп отыр. Бұл бізге мәлім 160 миллиард долларға шаққанда теңізге тамған тамшыдай ғана сома. Ал бұған дейін заңсыз кеткен капиталды қайтаруға байланысты сыртқы істер министрінің орынбасары Ермұхамбет Қонысбаев бүгінде Еуропаның 12 елімен қылмыстық істер бойынша келісім барын айтқан болатын. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.